Армысыз, ардақты Алаш жұрты. Эфирде әдеттегідей жүрек жартының кезекті саны. Қара сөздің қадірін бағалап, қасиетін бағамдайтын қазақтың қара баласы үшін ана тілінде ән айтудан артық дүние бар деп айта алмаймын. Ән әлеміндегілердің мақсат мұраты да әдемі болып көрінетіні осыдан шығар. Әуезді әуенді таңдап, талғап қана айтатын адамдар да нақ солар деп ойлаймын. Санасына сіңбеген, жүрегіне жатпаған әнді жұртшылыққа ұсыну ұят деп танитын бір топ бар бізде. Олар сахнаға сағындырып, ара гідік бір шығады. Керісінше, ертелгеш теледидардан түспей, халықтың ығырын шығарған жас толқында жоқ емес. Бағыт бағдарын айқындап алған ағалар әңгімесі әр сенбі сайын, бәлки бүгінгі буын жастар үшін сабақ болар деген үмітпен жүрек жартының тағы бір сериясын назарларыңызға ұсынамыз. Қазақтың тұрмыс тіршілігіне, қазақтың әдебиеті мен мәдениетіне Медеу аға, 90-шы жылдардағы тоқырау оңай тиген жоқ. Сіздер кеңес кезінің әнін тыңдап жүрген жасөспірім едіңіздер. Тәрбиесін алдық. Кеңес кезінің комсомол болдық. Октябренок болдық, содан кейін пионер галстук тағып, содан кейін комсомол болып. Қайткенде де біз сол заманның тәрбиесін алдық, бойымызға сіңірдік. Сенбеді емес, сендік. Бір заманда 86 жылдары ашыла қалды. Совет одақ әскер қызметін атқардым. Ресейдің бір шетінде, осынау солтүстік өңірінде, Нариян-Мар қаласында қазақтың баласы. Әрине оңай тиген жоқ. Қазақстанда бірінші көтеріліс болған кезі. Сол кезде есімде біздің политрук барлығымызды алаңға тізіп қойып, қазақстандық азаматтар 4 қадам алға деді. Білесіңдер ме, сендердің елдеріңде не болып жатыр? Көтеріліс болып жатыр. Сендер мінез көрсетіп жатсыңдар, қазақстандықтар, Қазақстанға тіс көрсетіп жатсыңдар дегендей қатты бізге. Сіздің бал бөбек балғын шағыңызда, жасөспірім жалынды жылдарыңызда сол кеңес дәуіріне тұспа-тұс келген екен. Кешегі кеңес кезіндегі әншілер қауымы сіздер үшін ыстық болған шығар. Совет композиторларының әндерін жаттап өскен баласыздар ма? Әрине. Совет композиторларының, совет эстрадасын сол кездегі санаулы эстрада жұлдыздары болды. Гайдайдың кинофильмдерінде Александр Зацепиннің әндерін тыңдап өстік. Қай ән танымал еді сіздердің араларыңызда? Сол 82-3 жылдары әрине Юрий Антоновтың әндері өте кең таралған еді. Машина времени, Макаревичтің әндері, Кобзон, Лев Лещенконың әндерін бүгінгідей әлі тыңдап келетін. Сол клубта мен түнегенде кездерім болған, сол репетиция болып, мен сол кезде өзім 7-8 сынып болғанымен, менің қасымда аздап 1-2 жас үлкен жігіттер болды, мен соларға руководитель болдым, жетекші болдым. Фанатизм болды сонда менде. Мыңдар, мүмкін миллиондар секілді. Сізде арман қуып, сол кездегі Астанамыз Алматыға қарай келдіңіз. Мен Алматыға аздап дайындықпен келдім. Алматыға дейін 88 жылы мен Ташкент эстрада цирк студиясына әншілік бөліміне түстім. Басым бөлігі ұстаздардың бәрі еврей ұлтты болды. Мен Ташкентте де біраз байқауларға қатысып көрдім, жеңімпаз да болдым, жеңіліп те көрдім. Бала кезде арманым Алматы болды, әрине, Алматы. Тақиялы періште фильмдерін көріп өскенбіз. Сынауса Алматының Медеуді көріп, сол кездегі Ермек ағаларымыздың дауысы құлағымызда. Сынау Қыз жібек фильмін көріп, шеге арияларын тыңдаған кезде біздің қанымыз делебеміз босып. Бұрынғы Каспий, менің кезімде КазГПУ, АГУ, музыка факультеті ашылды мен үшін. Мен бітірдім, жауып қойды. Сөйтсе мен үшін ашылып, мен үшін жабылған сияқты болды енді. Қайрат ағамыздың, марқұм Жәнібек Карменов ағамыздың нағыз педагог, марқұм нағыз әншінің аузында насыбай айтқан кезде, әр әннің тарихын айтқан кезде, үңілген кезде, енді ол әнді айтпауға жаман
төмен айтпауға болмайды. Ол арқаңды қоздырып, сүйегіңе дейін жеткізеді, тарихын жеткізеді, одан кейін барып әнді айтады. Қызыл империя құлдырады, иә? Кешегі кеңес мемлекеті тарады. Тыңнан түрен салып, қазақ эстрадасының алғашқы бір легі болып келдіңіздер. Халық әнін айтқан күнде де сол халық әнін, әрине оны сен мүлдем бұзып тастаудың Құдай сақтасын. Қайткенде бір эстрадаға салып, ауыр дүние мысалы. Соған жүрек керек болды. Жүректі азаматтар пайда болды сол кезде. Өз елден ерекше стереотип бұрынғы қалыптасып қалған жаңағы айланба аккордтар қалды. Енді бір басқа бір ырғақ, басқа бір салым эстрадалық. Ташкентке де барып істеп жатқан кезеңдер болды. Несін жасырамыз енді. Ол жақта алға дамып кеткен, техникалық жағы алға дамып кеткен кезеңдер. Жас қанат сіздің өнердегі баспалдағыңыздың бір алғашқы сатысы деп қабылдағанымыз дұрыс шығар. Толқын Забирова осы жүрек жардыға келген сұхбатында сондай үлкен байқаулардың әділетсіз өтетінін айтып, сонда бір сағының сынғанын, жігерінің мұқалғанын сөз еткен еді. Әрине ондай болмайды емес, болып жататын ұқсайды. Кейде әттеген айдап қаласын. 92 жыл алғашқы Азия дауысында мен лауреат бола алмадым. Онда тұрған ештеңе жоқ. Ол өзіме сабақ болды. Дайындықтың талап еттім. Келесі жылы Қазақстанның, жас Қазақстан, тәуелсіз Қазақстанның атынан Молдова елінде қайбір жағдай бар дейсің. Сол бір жетінің ішінде біз пойызбен жеттік пе, әйтеуір Москвадан басқа пойыз өтіп, бір қызық кезеңдер ғой. Енді қайбір жағдай бар дейсің. Заман енді қалыптасып келе жатқан кезеңдер. Самолетпен ұшып бара салатын ондай жағдай жоқ. Жеттік әйтеуір. Шаршап, шалдап, қайбір дауыс бар дейсің. Әттеген ай. Сол кездегі Молдова елі, молдовандар да бір қонақ жайлы, бір әдемі екен. Есін жасырамыз енді. Молдованың жаңа шараптары бар екен, винолары бар екен. Қай ниетпен беріп жатқанын қаяқтан білеміз енді. Өздерінің қымыз сияқты, жадар көңілдеріне қарап бір-екі кесесін ішіп алып, сахнаға шығып, ұтып кете салған кезеңдерімде болған енді. Есін жасырамын енді қазір. Рамазан Стамғазиевті алайық, Ұлықпан Жолдасов ағаларымызды алайық. Сіздің өнер жолыңызда олардікінен өзгерек болмаған шығар. Замандарыңыз бір. Ресторан қаншалықты сіздердің өнерлеріңіздің өрістеуіне жол ашты? Ресторан күнкөрістің, табыстың көзі болды, несін жасырамыз. Мені сол ресторанда тауып алған 92 жылы. Панамырев пен Ергалиев келді. 15-16 әншінің басын қосып тапты. Соның бір жартысы Алматының ресторанның әншілері болды. Соның үшінде мен де бармын. Ән айтқанда аға әнші көрермен талғамайды ғой. Әсіресе ресторанда. Өйткені әртүрлі контингент адамдар отырады. Аладорба тасыған заман, ресторандағы... Барлығы кожаный куртка киген кезең, асты спортивка, астындағы жаңа Adidas. Ондай да кезеңдер болды. Adidas киіп алады, үсті барлығында қара куртка, бір 10 шақты жігітте отырған кездер болады. Қатерлі кезеңдер де болмады емес, ондай да болды. Бір жақ пен екі жақ аяқ жағында керісіп қалатын да кезеңдер болып жатты, оны да көрдік. Қайткенде соның бәрін енді музыкамен, егер сен талант, егер сен кәсіби, жоғары деңгейде айтатын болсаң, мен ойлаймын, барлығын музыкамен жұбатып та жатқан кезеңдер болды мысалы. Әнімді әлі-ақ әлем тыңдайды. Қазір болмаса да қазақ дейтін халқымның алдында әлде қайда ауқымды деңгейде ән салатын болам деген тәтті бір армандар да жүректің түкпірінде болмады емес, болған шығар. Сенім болды, неге армандап жай әшейін мейрамханада айтып жүрген әнші емеспін ғой. Мен ол кезде мейрамханада айта жүре, мен байқауларға қатысып жүрмін. Ең басты арман әрине өзінің жеке концертіңді беру, келешекте өз тыңдарманыңды қалыптастыру. Ол заманда қазір тыңдарман қалыптастыру оңай болған жоқ. Бір жағынан, ал екінші жағынан бүгінгі күндегідей әншілердің, жас әншілердің мұншалықты көп кезең емес. Жаңағы алтын басты академик ағаларымыздың өзі аладорба арқалап кетіп жатқан тұста әншілік сізге табыс көзі бола алды ма? Табыс көзі бола алды. Жаңағы академик ағаларымыздың айлығын біз 2-3 күнде табатынбыз, мысалы, түгеміз. Абая правдада үлкен базарға баратынбыз. Дорбарламаса да киім сатып кеткен көптеген ұстаздарымызды көрмеді емес, көрдік.
қайтеді енді асырау керек бала шағаны. 90-шы жылдардың орта тұсында жаңа түсініктер көбейіп кіре бастады, біздің өмірімізге. Продюсерлік деген ұғым пайда болды. Өзімен өзі болу әнші үшін пайда ма, зиян ба? Енді оның екі жағы бар ғой, әрине. Нағыз творчество адамы бұл еркіндікті, тәуелсіздікті жақсы көремін. Бүгінгі заман әншісіне дауыс керек пе, жоқ па? Әлде таныс керек пе? Жоқ, дауысы әрқашанда бүгінгі болсын, кешегі болсын, ертеңгі болатын, әлі болар әншілерге дауысы әрине керек. Заман өзгеруі мүмкін, е? Адам да өзгеруі мүмкін. Ал дауыс өзгеруі мүмкін бе? Дауыс, мәнер әрине өзгеріп жатады. Мәнер, ән айту мәнері. Дүниеде қанша адам бар болса, сонша дауыс бар шығар деп ойлаймын. Әрине. Үні қоңыр екен дейміз біреулерді. Үні назды екен дейміз. Даусының сыңғыры бар деп жатамыз. Даусының сиқыры бар деп жатамыз. Кәсіби маман ретінде сіз адамның даусына қаншалықты мән бересіз? Мен бірінші сол дауысқа мән беретін шығармын. Ән айтудың қажеті жоқ, мысалы сөйлеп отырсың, керемет сөйлеп. Ол үлкен оқығандық, білімнің, өренің, жаңағы актрисалық бір сезімнің бар. Оның бәрі сол өзінің даусында қазір байқалып тұр, білініп тұр, мысалы сенің ар жағында бұл дауыстың артында жай сөйлеп жатқан жоқпыз ғой онда. Жүрекке әжім түспейді деген Шерхан Мұртазаның бір әдемі әңгімесі бар. Адамның дауысы қартая ма? Зорға сөйлеп отырған кезім қазір ангина, мұқият болу керек, дауысты бағалау керек. Еркелеп кететініміз бар. Дауысымызды жаңағы шығып тұр ғой бүгін деген әңгіме. Бүгіндікке сеніп кететіміз бар, өкінішке орай, әрине. Ол басқа ұлттың адамдары ғой. Білесіздер, мұқият қарайды, жаңағы әрқашанда шарф тасталмайды, олар да былай ұстайды, олар күн көрісі сол, ол талабы сол. Ол әншіге, опера әншілерін айтып жатырмын қазір. Талап солай. Әр айтқан фонограмма үшін Қытайдағыдай бір 10 мыңдай салық салатын болса, полиция кеп сені соттап қамап қоятын болса, әрине біз ұқыптылау күтінерік. Өз басыңыз Медеу-аға, фонограммамен доссыз ба, жоқ әлде фонограммаға қассыз ба? Қаспын, доспын деп айта алмаймын. Халық ақша төлеп кіріп тұрған жерге жанды дауыспен айтқан жөн деп ойлаймын. Дауысы бола тұра, бағы жанбайтын әншілер болады, е? Жеңіл ән, күнделікті ән, той домалақ, көршілес Ресей елінің уақытысындағы частушка әндерінің бәрі қазақи мақамға түсіп қазір хит болып бара жатыр. Частушка деген не ол? Частушка деген 3 аккорд. Оның заңдылығы сол. Орыстардың это частушка. Это бұл керемет, нағыз билейтін ән. Ол 50 граммды ішіп алып тұрып, сол халқымыз, көршілер халқымыз уақытысында әлі күнге дейін билеп жатқан. Түпкі тамыры частушканың мақамы ұрып тұрған екен, біздің жаңағы ғасырлар бойы көршілес болып келетқан құлағымызға сіңіп қалған арқа делебеміз қозып, енді қалай билеп тоқтай ма қаламыз ғой. Енді не қыл дейсің маған не қыл дейсің деп тұр. Атақ пен даңқ ерте келгені адамды өсіре ме, жоқ әлде өшіре ме? Ерте келіп ұстап қалу өте оңай емес. Келген, қонған, басыңа қонған бақыт. Ол қай жолмен келіп жатыр? Бұл Алла тағала бір маңдайынан иіскеп кете қоятындар да бар. Жоққа шығармаймын. Оған ешқандай мінті қалмайсың. Болмыс сол. Ондай әншілерге ізденіп бір жаңалық ашу. Болмыс сол әп-әдемі үні бар, әп-әдемі өзінің қойған, алған бағыты бар. Халыққа жетімді, халықтың жүрегін сол үнімен елжіретіп, қанып сусындатып отыратын әншілеріміз жоқ емес, Құдайға шүкір бар. Сіздің өнердегі бір көтерілген белесіңіз Қазақстандағы ең алғашқы топ деп айтуға болатын шығар. АБК-ның құрылуымен тікелей байланысты.
сол заманда көш бастауға итермелеген күш намыс па? Намыс болды. Поп музыканың кезеңі келе бастады. Елдің жаңағы билететін, елді жаңағы айғайлататын, шулататын. Аздап оның бағыты басқа. Намысқа тырысып бір күні үшеуміз бас қосып, қайдасың әнінен басталған ғой сол. Демо версиясымен түнгі клубқа шығып көрдік, содан кейін бір үлкен алаңға шығып көрдік, жаман емес. Азия дауыста шығатын болдық. АБК қайдасыңдар? Тезірек деген әңгімелер бас. Сөйтсек біз екен Арынбаев, Болманов, Көкеев, қайдасыңдар? Ол АБК деп атағына ие болдық сол күні. Тұңғыш деген сөздің қадір қасиетін ұғындырған шығар АБК сіздерге. Ең ұғындық оны біз. Жылдар өте, әрине. Жылдар өте. Кейін АБК-ның жаңа біраз белестерден асып, одан кейін ұғындық. Осы өнердің адамды есіртіп жіберетін бір құдіреті бар секілді көрінеді. Қалай аман өттіңіздер сол бір сындарлы сәттерде? Ол қай бір аман өтті десеңіз, есіріп кеткен кезеңдеріміз болды, несін жасырам? Ой, біз Қыдырәлі екеуміз қатты есіріп кеткенбіз бір кезеңдерде. Болған, есірмеді емес, есірдік. Түнгі клубтарда жүрген кездеріміз де болды. Онда да жаңағы елдер жұлып жеп жатса, әндеріңді айтып жатса, не айтсаң бәрі өтіп жатса, өзін өзі қалай есірмейсің? Қалай еркелемейсің? Өзімізге аздап ерік беретін болдық. Шарап та ішіп қойдық, қымыз шарап та іштік. Онда тұрған, не бар екен деп. Асанәлі ағамыз айтады, жастық пен жансақтықтың арасы жартақ қадам. Жартақ қадам. Рас па екен? Рас екен. Кейін өзімізді өзіміз қолға алдық. Сол АБК тобынан бөлініп шыққаннан кейін сіз көрерменмен Дариға жүрек арқылы қауыштыңыз. Хабар арнасы ұсыныс жасап, өздері түсірді, қарасам, керемет клип түсіріп тастапты. Мен енді бардым да, трекке түсіп қайтқам, саундтрекке, сөйтсем, керемет, нағыз жүректен клип. Әнді жетелеп қалай шығарып жіберді. Қарсалап арайлы дала таңдарым, жанымда жүрсең деп едім. Аңсаған менің аяулы арманым, Дариға жүрек сен едің. Келер деп үміт үзбедім, үзбеймін, моншақ қып жылдар тізбегін. Сен ғой қалай сағындым өзіңді, білсең ғой қалай іздедім. Жүректе жазылды Дариға есімің, күндері тербеткен махаббат бесігін. Сенің көктемдей көркіңе көз тоймай қарадым. Арайлап алған ақ көңіл ақ ниеттен, күнде тұрасың қол бұлғап көкжиектен. Жаным өзіңе сырымды айта алмай барамын. Одан кейін әрине өмір өзен әні, ол өзімнің әнім. Бұған клипті Москвадан клипмейкерлер шақырып, мен ойлаймын әрине, қазір болса басқаша айтар едім. Жадыраған әдемі дау аспаным, өте шықты өткен өмір қасқағым. Қайта оралған наурыз көктем қосымен, қайта оралшы менің бала пәк шағым. Қайта оралшы ай менің бала пәк шағым. Күнімді
деп көкжиекке қараппын, қайта оралмас өмір беріп жараттың. Балама тілек ән ішін жай баламның дәулетімнің үшке толған кезде бір естелік болсын деп Рамсторды бір айланып қайтқанымыз бар операторды алып. Сол өзіме сәтті бола қойған сияқты. Тұңғышымсың сен менің бастауым, уақыт деген өтер-ау қас-қағым. Алла жар боп шыңдарға жарықта, аса берші өмірдің асқарын. Батыр болар мекенсің алып туалы, ақын болар мекенсің жазар жыр әнді, әкім болар мекенсің егін сыйлайтын, аман болшы балапаным. Шоу-бизнестің бел ортасында жүрсіз. Сол шоу-бизнестің адамды жолдан тайдыратын тұстары бар ма? Неге жоқ. Егер кездейсоқ аяқ асты болып жатса, мүмкін жолдан тайып кетуі мүмкін, еркелеп кетуі мүмкін. Осы бір сиқырға елтіп кетпеу үшін адамға мінез көмекке келе ме, жоқ әлде ұшқан ұяңдағы ата-ана берген тәлім тәрбие ұстап қала ма? Әрине, ата-ана берген тәлім тәрбие десек әрине жарасымды ол. Бірақ қайткенде де мінез. Өзіне жетелеп келе жатқан бар. Көшеде көрермен танып жатады. Жүрген жеріңізде амандасуға ұмтылатындар да жоқ емес шығар. Сені бағалаған көрермендерді бағалау керек, сыйлау керек. Қайткенде де қауышып жатамыз. Әртіс адам бұл аздап сондай пәлсініп қалған кезеңдеріміз де болады, сондай әртүрлі кезеңдер болады. Жақсы әнші, жақсы адам бола ала ма? Пендешілігі басым тұратын әншілерді мен жақсы әнші деп дей алмаймын. Кер емес, бері тартып жатқан әншілерді мен жақсы адам қатарына қосқым келеді, қайткенде де. Өміріңіздің көп бөлігі жолда өтеді. Көлікті қаншалықты жиі ауыстырасыз? Ой, көлік ауыстырмаймын. Мен көлікті жақсы түсіне көрмеймін. Бір Lexus GS бірдеңе деген машинам бар, ол қай жылғы екенін де білмеймін, ескі бір. Мен машина ауыстырмаймын, машина таңдамаймын, ол жағынан пәлсініп қалған мен жоқ. Жүрсе болды ма? Сіздің өнеріңізді бағалайтын Жеңімпазы, одан кейін Европа, әлем чемпионы ол айта берсек көп. Әнші адам мен спортшы адам бір-бірін қаншалықты түсіне алады? Ортақ дүние көп секілді, иә. Намыс, рух, әрине. 93 жылы мейрамханада танысқанбыз. Сол кезде Дәукең енді ар жақтан келеді, мұн жақтан келеді, жарыстардан келеді, Ресейден келген Карелин мырзаны ертіп келгені бар. Отан туралы керемет әндерді айттып, жер туралы қайтып елді сағынып келіп жүрген кезеңдері, сәттерін біз байқадық сол кезде. Содан кейін бізді келіп рестораннан кейін қарапайымдылығы сонда біз ресторан әншісі, музыканттары деп бөлектетпей дастарханға отырғызып, бір дастарханда отырып, содан ары қарай жаңағы қарапайымдылығын, оның тартымдылығын Дәукеңнің сол кезде сезіндік. Содан кейін дос болып кеттік. Біздің ойлағанымыздай өрілмейді ғой өмір деген. Басыңызға осы бір қара бұлт үйірілген қайғылы тұста сабыр серік бола алды ма көңіліңіздің күйіне? Оңай болған жоқ, әрине сабыр. Сабыр. Ең бастысы аманат қалған ұлым мен қызымның тағдыры. Солар жабырқамас екен дейсің. Солар
жасымаса екен дейсің, қатарынан өздерін кем санамаса екен деген ойлар. Сол үшін жұмыс істейсің, қызмет жасайсың. Жанның жарасына аға уақыт емші бола ала ма екен? Бола алады деп айта алмаймын, әрине мүмкін. Бір қайткенде де кешегі күні бәрі көз алдыңда тұр ғой, оның бәрі қалай. Аяқ асты уақыт емші болады деп айта қоюға мен қиналып тұрмын қазір. Қарыс жерде қаза бар деп қазақ айтқанмен, сол қасірет өз басыңа түспей, сөздің қадіріне деп ойламайды екенбіз. Сіз осы қайтадан тұруға, қайтадан өмір сүруге күш жігерді қайдан алып жүрсіз? Мен қызымнан нәр алып жүрмін. Қызымды иіскеген сайын таңертең, түнде қайырлы түн деп кетудің өзі, маңдайынан сүйіп кетудің өзі маған үлкен нәр. Ұлымның әке деп құшақтай қалуы, мектепке кетіп бара жатса да, келіп жатса да, аяуланамның жаңағы кішкентай әлі бұрынғы медеуінде айналайын деп шай құйып беріп, ашқашымды қамқор болып жүру, соның бәрі нәр алып жүріп, содан нәр аласың әрине. Пенде болғаннан кейін кейде үміт үзілердей, тағат таусылардай шақтар сіздің де бастан өтетін шығар? Мүмкін, кейде мүмкін. Ең бастысы ұл қызымды аяққа тұрғызсам екен, қатарынан кем қылмай, тәрбие беріп, осылардың ұлымды ұяға, қызымды қияға қондырып, одан артық бақыт жоқ. Ең бастысы арман сол. Сыңарыңыздан айырылғалы бері аға, кіммен сырласып жүрсіз, кіммен мұңдасып жүрсіз? Әлде бәрін жүрек дейтін алтын сандыққа жасырын ұстап жүрсіз бе? Есін жасырасың ол. Достар, дос жаранға қанша сырыңды, мұңыңды ашқанмен ер азаматтың аты ер азамат. Ол еркекше түсінеді. Қайткенде де мұңыңды әйел заты басқаша оғын алады. Ол да бар. Аяуланамызбен негеміз отырып кейде. Енді үйде қайткенде де біз тұйықтауымыз бар, барлығымыз. Бұлайша ашығымен ашыла алмайсың, қайткенде де ол сенің балаң, аяуланаң. Қайткенде де жүрегін жаралап кетпесін, мұңға бөлеп қойғың келмейді, мұңға бөлеп сырымды айтам деп. Кейде оның бәрін үйде өзіңмен өзің болып жатасың. Жаның жараланып тұрса да, жүрегің жылап тұрса да, ашық түрдегі әңгімеге біз бәрібір бара алмаймыз. Бұл жақсы ма? Әлде қиын тұстар да бар? Қиын тұстар да бар. Шерімізді анау айтқан тарқатымыз, ол біздің қазақ халқының, мүмкін біздің отбасымыздың мүмкін. Жалғыз біздің емес шығар, енді көптеген отбасы бір әке мен баланың арасын бір аздап бөгет болып тұрады. Қаншалықты уайымшылсыз? Уайымшылмыз, бір кісі де уайымшыл. Қаншалықты күмәншілсіз? Егер күмәнсіз болатын болсам, мүмкін екі үйленіп, екі ажырасып кетуге болар ма еді 4 жылдың ішінде. Ал қаншалықты сауықшылсыз? Қызымыз дейді ғой мен. Папа, қайда жүріп атсыз қазір деп, қашан келесіз деп қойған екен, бітті ол, нешеде қайтуын керек екен, өзіммен ұйғарамын. 12 бола ма, 1 бола ма, көңілің қалдырым келмейді. Қаншалықты мұңшылсыз аға? Мұңды болуды қатырамыз, образымыз сол мұңды болу, бола салу, ол түгемес қой, келбетімізге келе салады ғой. Ән ойлап кететін болсақ та бірдеңе болмайтын нәрсені уайымға салатын болсақ та мұңшыл бола саламыз ол. Мұңды болу түгемес бізге. Мұңды болу аяқ асты. Қаншалықты арманшылсыз? Арманшылдауымыз қайткенде де басқалар өзгелерден қарағанда арманшылдау болсақ керек. Ал қаншалықты ойшылсыз? Ойланып бір жаңалық ашам дейтін кезеңнен де кетіп қалдым. Қазір аман болсақ болды екен деген арман ғой. Абай айтады ғой, күніне, ең болмаса аптасына бір рет өз-өзіңе есеп беріп тұр деп. Қаншалықты есеп беріп тұрасыз өз-өзіңізге? Күнделікті есеп беретін еді ол басқа ұлттың азамат емеспін ғой, айналайын. Қойсыңдаршы, нағыз қарапайым қазақтың жанымын, ерке баласымын мысалы өзімді. Ерке баласы ретінде сезінгім келеді. Сіз ердің жасы 50-ге жақындасаңыз да, сыр сымбатын бір адамдай бермей келе жатқан сахна сардарысыз, айнаға қаншалықты жиі қарайсыз? Өз-өзіңізді баптап ұстайтын секілдісіз. Әлде бұл табиғаттың берген тартуы ма? Табиғаттікі ғой. Қайбір өзімізді айнаға қарап күнде сыпайып
бетін Құдай сақтасын, бетімізге бір маз жағып жүрген адам емеспіз. Болмаса диета ұстап артық кетіп қалмасын. Жоқ, болмысымыз осы. Әнші болғаннан кейін сіздердің өмірлеріңіз кешке басталады. Тойлар, кештер, түсірілімдер, концерттер. Сол себепті сіздер басқа адамдардан анағұрлым кеш жатасыздар, басқа адамдардан анағұрлым кеш оянасыздар. Басқалардан қарағанда біз жауапсыздауымыз. Енді оны сөздігін ашығында жауапкершілік жоқ ол жағынан. Әншілердің дауысы түс қайта оянып жатады. Сондықтан түске дейін біз ұйықтауымыз керек, біз еркелеуіміз керек. Біз осындаймыз. Сахна сарбазы деп кімнің алдында бас иередіңіз? Кеше ғана дүниеден өткен әрине мен вокалына, талантына, дарынды дауыс иесі Ермек ағамыздың дауысына мен өмір бойы бас иіп келемін. Оны әрқашанда биік тұғыр ретінде шәкірттеріме алдына қойып тұрамын. Жоғары биік шыңы өнердің. Өзіңіз жақсы білесіз, қазақтың бір қабырғалық қаламгері бар, Шерхан Мұртаза. Қазір ол кісі өзінің бір кем дүние деп аталатын үлкен шығармасын жазып жатыр. Расында да қарап тұрсаңыз, бұл дүниеде, бұл тірлікте төрт құбыласы түгел пендені жолықтыру әзірге мүмкін болмай-ақ келе жатқан дүние. Сіздегі бір кем дүние? Жалқаулық. Мендегі кем дүние жалқаулық. Жүрек жардың қонақжай шаңырағына бұл күнге дейін кімдер келіп, кімдер кетпей жатыр. Солардың саны артқан сайын мен тыңдаған әр адамның жан дүниесінде тамыршайған армандар да апта сайын молаюда. Қойын кітапшама сыймауға айналған әр қазақтың бір арман, мың үміті күн өткен сайын мені де тұңғиық тереңіне тартып барады. Арқалаған қасіреті бар қай қазақтың да қабырға қайыстырар қалың қайғысын қарсы алдында қасқайып отырып тыңдау қиямет қайым мен үшін. Кейде әр кейіпкерімнің кеудесіндегі мұңын, көңіліндегі шерін мың миллион жүректерге бөліп бере алсам ғой деп армандаймын. Дана қазағым қайғыны бөліссе жеңілдейді деген. Бәлки сол сөзге жүгінгім келеді. Бәлки қазақы сол бір қағидаға балаша сенгім келеді. Әйтеуір бір анығы, өмірімнің өрнегін сызып жатқан тағдырымнан мен енді өз кейіпкерлерімді ешқашан бөліп жарып қарай алмайды екен. Алланың маған берген сыйы да, сынағы да жүрек жарды деп танығалы мен осы шындыққа мойын сұнған. Дәл осы тұсқа келгенде бізге берілген эфирдің уақыты да аяқталды. Ендеше Алаштың амандығы Аллаға аманат.